Ассалому алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарына назар салайық. Қазбек би аудандық тұтынушылар құқығын қорғау басқармасы туберкулез ауруының алдын алуға байланысты дөңгелек үстел отырысын өткізді. Облыстық орталық мешітте ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесіне арналған игі шара өтті. Толығырақ бүгінгі топтамада. Қаламыздағы жастар спорт кешенінде Астана баскетбол клубы ВТБ бірыңғай халықаралық лигасы аясында кезекті кездесуін өткізді. Бұл жолы елордалық ұжымның қарсыластары питерлік «Зенит» командасы болды. Елімізде туберкулез ең көп тараған дерттің бірі. Әлемде жылына 8 миллионға жуық адам аталмыш дертпен ауырады екен. Қазбек би аудандық тұтынушылар құқығын қорғау басқармасы қауіпті дерттің алдын алу мақсатында сала мамандарымен дөңгелек үстел өткізді. Наурыздың 24-і бүкіл әлемдік туберкулезбен күрес күні. Атаулы күнге орай елімізде ақпанның 23-і мен наурыздың 24-і аралығында айлық өткізілуде. Туберкулез вирусы ауамен тез тарайтын қауіпті дерт болғандықтан бүгінде фтизиатрлар науқастарды әрбір емханада қабылдайды. Аурудың алдын алудың тиімді әдісі вакцинация жасау дейді эпидемиологтар. Және адамдар дер кезінде флюорға тексерістен өтуін қамтамасыз етіледі. Бұл негізі туберкулездің алдын алудың ең бір әдісі, қарапайым әдісі бұл вакцинация. Вакцинация және ревакцинация. Ең бірінші вакцинация бұл бала туған кезде туу үйінде жасалады. Дегенмен Қарағанды қаласында дәрігерлердің тұрақты еңбегінің нәтижесінде соңғы 5 жылда бұл аурумен ауыратындар азайып келеді. Қауіпті дертке ұрынбас үшін дене шынықтырумен айналысып, зиянды әдеттерден аулақ болған дұрыс. Сондай-ақ уақытында дәрігерге қаралып тұру қажет. Оған қоса тиісті қоғамдық құрылымдар да белсенді қызмет атқару тиіс. Анализ за 5 лет предыдущих годов показал на снижение новых случаев регистрации туберкулеза на 26,1%. Сала мамандарының айтуынша, туберкулездің алдын алмаса асқынған түрін емдеу қиынға соғады. Әлемде бір секундта бір адам туберкулез вирусын жұқтырады екен. Әрбір адам өз денсаулығына жауапкершілікпен қараса, барлық дерттен сақтануға болады дейді мамандар. Жаңабек Нарф, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жезқазғанда кісі өлтіру қылмысы араға 10 жыл салып анықталды. Қанды оқиғаны бұған дейін сотталған 27 жастағы Сәтбаев қаласының тұрғыны жасаған. Мәлім болғандай ол 2009 жылы қарақшылық шабуыл жасаған үшін 8 жылға бас бостандығынан айырылып, қазіргі таңда жазасын өтеуде. Сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдарынан соң аталған қылмысты жасаған мойындады. Қанды оқиға 2006 жылдың 5-ші қарашасында Жезқазған қаласы маңында орын алған. Дәл осы күні жанған автокөліктің ішінен такси жүргізушісінің мәйіті табылып, қылмыстық іс қозғалған. Аталған қылмысты ашу үшін жедел топ жұмыс жасапты. Алайда айғақ мәліметтерінің болмауына байланысты аталған қылмысты ашу қиынға соққан көрінеді. Тек араға 10 жыл салып, куәгерлерді іздеу барысында күдіктінің ізіне түскен. Айыпталушы болып колонияда жазасын өтеуші азамат екендігі анықталған. Бүгінгі таңда аталған факті бойынша барлық қылмыстық істердің материалдары Қарағанды облыстық прокуратурасына жіберіліп, арқарай сотқа кететін болады. Тағы бір оқыс оқиға. Қарағанды Ақсу Аюлы тас жолында жол апатынан 3 адам қаза тапты. Спасск елді мекенінен 5 шақырымдай жерде Шет ауданына қарай бет алған ВАЗ 2115 көлігінің жүргізушісі рөлге ие бола алмай қарсы бетке шығып кетіп, ДАФ жүк көлігімен соқтығысқан. Жеңіл көліктің жүргізушісі 39 жастағы Қырғызстан азаматы мен жолаушылар, Өзбекстан республикасының 2 азаматы алған жарақаттарынан оқиға орнында көз жұмған. Тағы да 2 жолаушыға алған жарақаттарына байланысты ауруханаға жатқызылып, медициналық көмек көрсетілуде. Қазір аталмыш факті бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Бүгінгі таңда аталған факті бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 4-ші тармағына сәйкес сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде, тиісті сараптамалар тағайындалды. Қарағанды облыстық ішкі істер департаментінің қызметкерлері ауа райының күрт өзгеруіне байланысты көлік жүргізушілерге жолда сақтық шараларын қолдануларын сұрайды. Жарнамалық үзілістен кейін жаңалықтарымызды жалғастыратын боламыз. Біздің арна қосулы болсын ағайын. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюн сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін.
Хабарымызды жалғастырамыз. Өткен жылы Роза Агро шаруа қожалығы көкөніс пен картоп егіп, тамшылатып суару технологиясын қолданған. Облыстық ауыл шаруашылығы басқармасымен субсидия алу үшін меморандумға да отырған. Басқарма егістіктің әр гектарына 150 мың теңге төлеуге келісім берген. Алайда мемлекеттік мекеме меморандумды бұзып, берілетін қаржыны азайтып тастаған. Облыстық кәсіпкерлік палатасында сала мамандары кәсіпкерлердің құқығын қорғау мақсатында жиын өткізді. Бекмағамбет Қауымбеков, Асакаров ауданының кәсіпкері, Роза Агро шаруа қожалығының жетекшісі, 1999 жылдан бері шаруашылығын дөңгелетіп отыр. Кәсіпкер ауыл шаруашылық басқармасы мен 2015 жылы мамыр айында егістіктің әр гектарына 150 мың теңге субсидия алуға меморандумға отырған. Лешала бір ай өтпестен облыстық әкімшілік келісімді бұзып, бөлінетін қаржыдан 8 миллион теңге үнемдеуді дұрыс көріпті. Субсидияға жауапты мекеме Қазагро қаржы акционерлік қоғамы егістіктің әр гектарына 80 миллион теңге ғана төленетінін жеткізген. Тамшылатып суару тиімді технологиясын қолдану үшін құзырлы мекемелерге 150 мың теңге береміз деп қарастырды, келісімге де келді. Енді меморандумда көрсетілген келісім шартты неге орындамайды? Министрліктегі біреу дәлізде құжаттарды көріп сызып тастандар деген шығар. Елді сарсаңға салып қойғаны, облыста бұл салада ешкім жұмыс істегісі келмейді. Жиын барысында құқық қорғаушылар, заңгерлер, сала мамандары болды. Олар да мәселелерді заң аясында дұрыс шешу қажеттігін атап өтті. Облыстық кәсіпкерлердің құқық қорғау кеңесінің төрағасы Серік Төрегелдинің айтуынша, меморандумда көрсетілген қаржыны тиісті органдар міндетті түрде төлеу қажет. Ал құжатты дұрыстау, жоғары жақпен түсініксіз түйткілдерді шешу олардың өздерінің мәселесі. Кәсіпкерлерге сол шығын жасаған үшін соны өтеу керек. Или қозғалу керек, или жаңалар үкімет органы ананы сол өтеп содан құтылу керек. Ол нақты шешілу керек. Нақты шешіліп, иә, ең жаңа кәсіпкер енді жаңағы шаруашылығына 50 миллион теңге жұмсады ғой. Жиын барысында бірнеше мәселе қарастырылды. Атап айтқанда, Сәтбаев қаласында кәсіпкердің үстінен заңға қайшы іс қозғалған. Сонымен қатар кәсіпкерлерге құрылыс жүргізуге де кедергі келтіргендер бар. Кеңес мүшелері заң бұзған мекемелерге ескерту жасап, барлығын дұрыс шешуді тапсырды. Жаңабек Наров, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Орталық мешітте ұлыстың ұлы күнін тойлау шаралары басталып кетті. Жарасып тұр дәстүрім иман менен атты рухани кеште қазақтың салт дәстүрі дәріптелді. Ай мен күннің теңелген күнін мешіт қызметкерлері жақсы дайындықпен атап өтті. Наурыз мейрамына арналған кеште мешіт жанынан табылатын діни сауат ашу курсының шәкірттері мен ақжаулықты әжелер атсалысты. Солардың бірі Күлзия Имашқызы. Мешіт кітапханасының тұрақты оқырманы Күлзия әжей осындай игі шаралар жалғасын тапса деген ниетте. Ұйымдастырушыларға алғысын білдіріп, өсіп келе жатқан жас ұрпаққа батасын берді. Бүгін енді осы мешітте өтіп жатқан шара өте қуанышты, жақсы шара. Осылай жалғаса берсе, мешіттің қызметкерлеріне осы ұйымдастырып жатқан өте рахмет, сондай алғысымыз мол. Кейін де осы шараны осындай дәстүрді жалғастыра берсе өте жақсы болар еді. Рухани кеште дін мен дәстүрді сабақтастыра қазақ халқының ұлттық құндылықтарын әспеттеледі. Игі шарада қазақ халқының ұлттық тағамдары, қазақи нақыштағы бұйымдары мен әшекейлері көрмеге қойылып, ұлттық ойындар ойнатылды. Осы Наурыз мерекесіне байланысты шара өткізіп жатырмыз. Ондағы негізгі мақсат бұл дәстүрімізді қалыптастыру. Дәстүрімізді жастарға тереңірек насихаттау, дегенмен дін мен дәстүр дің арасын біз ажыратпауымыз керек. Рухани кештің мақсаты ата-бабамыздың әлімсақтан асыл дінімізді берік ұстанған тарихқа тұнып тұрған салт дәстүріміз арқылы өскелең ұрпаққа жеткізу. Осындай тағылымы бол, шаралардың қатарын көбейту арқылы жастарға дұрыс жол көрсетіп үлгі береді. Айдар Дәуренұлы, Исламбек Оспанов, Арман Нартай, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда кәсіби шеберлік бойынша техника мамандықтарын меңгеруші студенттер арасында аймақтық чемпионат өтуде. World Skills атымен өтіп жатқан жарыста аймақтағы 16 колледждің болашақ веб-программистері өз арасынға түсті. Облысымызда 2014 жылдан бері бастау алған сайыс биылда дәстүрлі түрде өз жалғасын тапты. Колледж студенттері IT-технология саласындағы ең үздік атауды иеленуде бақтарын сынады. Байқау барысында олар веб-бағдарламалар жасап, тәжірибелерімен бөлісе отырып, презентациялар ұйымдастырды. Облыстық байқаудан жеңгендер республикада аймақ намысын қорғайтын болады. Одан кейін халықаралық деңгейге шықпақ. Ярослав Федрик аталмыш сайысты 3-ші орынды иеленді. Для меня больше интерес вызвал, конечно, создание какого-то приложения, то есть
Маған сайыс барысында қатты ұнағаны веб-дизайнерлік қана емес, кілтсіз жасау арқылы бағдарлама жасау болды. Әрине қиындықтар болды, оны жоқ деп айта алмаймын, бірақ өте қызықты, тартымды. Бұл сала бойынша болашақта әлі де болса түсініктер жасаймын деп үміттенемін. Ал Иван Дмитриенко екінші орынға ие болды. Шахтинск техникалық колледжінің студенті сайыстың оңайға түспегенін айтады. Тапсырманы орындау барысында қиындықтар туды. Мен негізгі басқа тапсырма болады деп ойлағам. Сайт жасайтын шығармын деп үміттенгенмін. Алайда бірінші сұрақ ойламаған жерден қиын болды. Дегенмен де оны да жасап шықтым. Ал бірінші орын Константин Журавлевқа бұйырды. Қарағанды политехникалық колледжінің студенті чемпионат жеңімпазы атанды. Жақында ол Астана қаласында өтетін жарыста облыстың намысын қорғайтын болады. Потому что это дело мне интересно. Мен веб-дизайн жасауды таңдадым. Себебі бұл өте қызықты нәрсе. Күн сайын бір жаңашылдық болады, үнемі дамып отырады. Оны мен бірге өзіңді де дамытып отырасың. Басқа салалармен салыстырғанда бұл мен ішкі жан дүниеме өте жақын нәрсе. Қазақстанда, біздің елімізде осындай жарыстың өткеніне қуаныштымын. Жеңіп шыққаныма да ризамын. Әзірге World Skills республикалық чемпионатының қашан өтері белгісіз, тек осы сайыс арқылы жұмысшы мамандықтарының маңызы артатыны сөзсіз. Бүгінде әлем бойынша өтетін бұл чемпионатқа 72 ел қатысады екен. Юрий Толкиев, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы нөмірі 39-шы гимназияда публицист жазушы қаламгер Мағжан Жұмабаевқа арналған кабинет ашылды. Аталмыш білім ордасына іргетасы қаланған сәттен бастап ақынның аты берілген. Бүгін мектеп ұстаздары 5-ші сынып оқушыларына арнайы жазған Мағжантану кітабының тұсаукесерін өткізді. Тақырыпты тілші жалғастырсын. Гимназия жетекшісі алты алашқа аты танымал Мағжанның атына кабинет ашу бұрыннан келе жатқан ой екендігін айтады. Ал іс жүзінде бұл жұмысты соңына дейін алып шығудың сәті енді түсті дейді. Сыныпта ақынның өмірбаяны мен әдебиеттік еңбек жолы жазылған үлкен тақта және оның мүсіні қойылған. Ұстаздар қауымы өздерінің еңбектерімен бөлісті. Олардың көпшілігі оқу құралдарының авторы. Сонымен қатар біз онлайн қашықтықтан ғылыми тәжірибелік конференция өткізген болатынбыз. Мағжан тағылымы 4 деп аталады. Бұл дәстүрлі конференция. Соның да қорытындысын бүгін жасағалы отырмыз. Оның ішінде жаңағы 4 секцияға бөлінеді конференция. Соның біреуі алаш және тәуелсіздік деп аталады. 9-шы сынып оқушысы Нұртілеу Қуаныш ақын атындағы гимназияда оқығанын мақтан тұтады. Болашақта Мағжан Жұмабаевқа ұқсаған ұлы тұлға болғысы келеді. Мен осы Мағжан Жұмабаев атындағы номер 39-шы гимназияда оқығаныма өте қуаныштымын. Өте бұл мектепті мақтан тұтамын. Мағжан Жұмабаев ол қазақтың дара дала тұлғасы ғой. Мағжан Жұмабаевтың атын әлемге таныту біз үшін үлкен құрмет деп айтуға да болады. Кабинеттің тұсаукесерінен кейін Алаш және тәуелсіздік атты онлайн конференция өткізілді. Оқушылар Алаш ордасы, тәуелсіздік, Әлихан Бөкейхановтың 150 жылдығы тақырыбында жобалар қорғап, Мағжан Жұмабаевтың өмірінен үзінділер келтірді. Ерөрт Балкеева, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалықтарымен жалғастырайық. Қаламыздағы жастар спорт кешенінде Астана баскетбол клубы мен ресейлік Зенит командасы баскетбол ойнады. Қонақтар Санкт-Петербург қаласынан келген баскетбол жарысы ВТБ бірыңғай халықаралық лигасы аясында ұйымдастырылды. Астаналық баскетбол клубының ойыншылары Алексей Джуканенко 20, Павел Ильин 12, Рүстем Мырзағалиев 12 ұпаймен өз командасын алға жетеледі. Дегенмен ресейлік клубтың өте күшті дайындықпен келгендігі ерекше байқалды. Ойыншылар бірінші кезеңнің 4-ші бөлігін 43-29 есеппен Зенит клубының пайдасына аяқтады. Егер біз біраз қателіктер жіберіп алмағанда жеңіске жетуге болатын еді. Қорғаныста да, шабуылда да әріптестеріміз белсенді ойнады. Әрине Зенит мықты команда. Біз басқалардан көп қалып қойдық. Енді ВТБ лигасында қалуға тырысамыз. Бұл жолы Астана командасында легионерлердің көпшілігі клуб қарыз болғандықтан аса ойнай қойған жоқ. Дегенмен Джерри Джонсонның ойын барысындағы шеберлігі көпшілікті мойындатты. Сайыстың нәтижесі 93-71 есебімен қонақтардың пайдасына шешілді. Команда бапкерінің айтуынша, қазақстандық жастардың ойнауы олардың алдағы жарыстарға тәжірибе жинап, шыңдалуына ықпал жасайды. Поиграли мы неплохо, боролись, но этого не хватает. Біз жаман ойнаған жоқпыз, оңай берілген жоқпыз. Десек те, бізге әлі де біраз еңбек ету қажет. Бұл ойында 23 рет қате жіберіп алдық. Келешекте осы қателіктерден сабақ аламыз деп ойлаймын.
ВТБ халықаралық лигасында рейтинг бойынша Астана клубы ағымдағы жылғы жарыстарда 6 жеңіс, 18 жеңілісімен 15-ші орынға табан тіреген. Ал питерлік Зенит командасы 15 жеңіс, 4 жеңілісімен 3-ші орынды иеленді. Енді шешуші кезеңдер алдағы уақытта жалғаспақ. Жаңабек Нарыф, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда теннистен Қазақстан құрамасына ең жас ойыншылар іріктелуде. 11-ден 14 жас аралығында балалар аталған спорт түрінен ел чемпионатына қатысып жатыр. Олимпиадалық резервтің облыстық мамандандырылған балалар мен жасөспірімдер мектебіне жиналған спортшылардың жеңіске деген талпыныстарын арнамыздың тілшілері де байқап көрді. Олимпиадалық ойын түрі ретінде саналатын теннис спорты кәсіпқой мамандардың ғана емес, жасөспірімдер арасында да кең етек алған. Бүгінде бұл спорт әуесқойлықпен айналысатын жандардың сүйікті ойынынан саналады. Әлімжан Абдықалықов аталған спорт түрімен 4 жыл айналысады. Астана қаласынан келген баланың арманы асқақ, еліміздің бірінші ракеткасы болу үшін үздіксіз жаттығулар өткіземін дейді. 13 жасында бірнеше халықаралық және республикалық жарыстардың жүлдегері болып үлгерген оның алдағы мақсаттары да айқын. Осы турнирде көп балаларды жеңіп, жүлделі орынға ие болғым келеді. Международный турнирде қатысып, жүлделі орындарды алғым келді. Турнирдің іріктеу сынынан барлық 64 ойыншы өткен, оның 30-ы келесі кезеңге жолдама алды. Олар өз арасында жұп болып үздік теннисшіні анықтайтын болады. Аталған чемпионаттың маңыздылығын жарыстың бас төрешісі айтып берді. Согласно этому турниру подсчитывается. Осы турнир бойынша рейтинг жасалады. Қатысушылардың ұпай қорын еселеуге мүмкіндіктері бар. Яғни жоғарғы ұпайға қол жеткізген қатысушы еліміздің құрамасында өнер көрсетеді. Жарыс қорытындысы 20 наурызда шығарылатын болады. Барлық қатысушыға медальдар мен мақтау қағаздары үлестіріледі. Ал жарыс жеңімпазына Қазақстанның ең жас үздік теннисші атағы берілмек. Бұл өз тарапында спортқа құмартқан жасөспірімдердің жеңістерге жетуіне жігер береді дейді шараны ұйымдастырушылар. Нұрлат Қонысбай, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында сайлаушылардың назарына 20 наурызда Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісі және мәслихаттары депутаттарының сайлау өтуіне байланысты қаламыздағы базарлар саяси дода күні сағат 11-ден бастап қана жұмыс істейтін болады. Бұл тұрғындардың дауыс беруіне қолайлы болу үшін жасалынып отыр. Арнамыздың тілшілері дайындаған ақпараттар легі осындай болды. Қандай да бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.